Йеменде Адан қаласы қоғамдық қауіпсіздік қызметі басшысының үйі маңында жарылыс болды. Салдарынан 10 адам ажал құшқан, тағы 12 кісі жарақат алды. Сондай-ақ осы маңайдан өтіп бара жатқан автобус жолаушылары да қатты зардап шеккен. Жанкешті Шалял Али Шаидың үйіне көлікпен келіп, өзін жарып жіберіпті. Генерал жапа шекпеген. Әзірге ешбір топ болған оқиғаны мойнына алған жоқ.